Енді спорт ақпараттары. Қазығұрт ауданының Алтынтөбе ауылдық округінде волейболдан аудандық турнир өтті. Жарыс ел үшін еңбек еткен ер Балабек Имашевті еске алуға арналды. Атақты шабандоз есімі ұлықталған жарыс олимпиадалық түрде 3 топқа бөлініп өткізілді. Ауданның Сентор мен Атайын дейтін мықтыларынан құралған 14 команда өзара бақ сынасты. Аладопты алақандарында ойнатқан азаматтар ойын алаңында бар шеберліктерін көрсетті. Тартысты да қызықты өткен жарысқа ауылдағы спорт жанкүйерлерінің көңілі шат. Іріктеу кезеңінде 8 команда ішінен Алтынтөбе командасы 1-ші орында, ал Қазығұрт командасы 2-ші орынды жеңіп алса, 3-ші орынды Сынтас командасы қанағат тұтты. Жарыс жеңімпаздары арнайы сыйлықтармен марапатталды. Ал теннис ойындарынан жаңа Зеландияның Окленд қаласында өтіп жатқан турнирде қазақстандық Юлия Путинцева негізгі кезеңге шыға алмай қалды. Ол іріктеу сынында Израиль спортшысы Юлия Глушкоға жол берді. Ойын 1-6, 3-6 есебімен аяқталды. Ал Австралияның Брисбен қаласында басталған турнирде Ярослава Шведова іріктеу кезеңінің финалына өтті. Қазақстандық теннисші Польша өкілі Паула Канядан 6-4, 6-2 есебімен басым түсті.